Елімізде маусымның әр үшінші жексенбісі медицина қызметкерлерінің күні. Ақ халатты абзал жандарды кәсіби мерекелерімен облыс әкімі құттықтады. Осы атаулы күні адам жанының арашасы болып жүрген дәрігерлерге арнайы құрмет көрсетіліп, еңбектері еленді. Салтанатты марапаттау рәсімі Жұмағали Тілеулин атындағы солтүстік Қазақстан жоғары медицина колледжінде өтті. Алдымен өңір басшысына оқу орнының материалды-техникалық базасы таныстырылды. Медицина колледжінде қазіргі уақытта 6 мамандық бойынша 1200-ден астам студент білім алады. Оқу ордасында 42 оқытушы жұмыс істейді. 2019 жылы біздің медицина колледжіне жоғары колледж атағы берілді. Мейірбике қызметінің бакалаврларын дайындаймыз. 2022 жылы біздің оқу орнымыз халықаралық аккредитациядан өткен болатын. Биылда мамыр айында сәтті қорғап шықтық. Оқу орында болашақ медицина қызметкерлерін дайындауға жақсы жағдай жасалған. Түрлі заманауи оқу құрылғыларымен адам ағзасын емдеуге арналған манекендермен де қамтылған. Колледждің материалды-техникалық базасымен танысып болғаннан соң, өңір басшысы салтанат залына жиналған ақ халаттыларды кәсіби мерекелерімен құттықтады. Құрметті медицина саласының қызметкерлері мен ардагерлері, сіздерді кәсіби мереке медицина қызметкері күнімен шын жүректен құттықтаймын. Дәрігер әлемдегі ең маңызды мамандық. Өткені адамның денсаулығын қорғау аса жауапты іс. Сіздердің жұмысыңыз ерлікке тен. Ақ халатты абзал жандар күн сайын адамдардың өміріне араша түседі. Адам денсаулығы арқашан ең жоғары құндылық болды. Ал оған қамқорлық жасауды таңдағандар зор құрметіне ие болған. Кәсіби мерекелеріне орай 70-ке жоқ медицина қызметкерінің еңбегеленді. Солардың бірі Сымбат Әліпбаева. Ол көппейінді қалалық жедел медициналық жәрдем ауруханасының гинекология бөлімінің меңгерушісі. Қарағанды медицина университетін бітіріп, еңбек жолын Шалақын ауданының ауруханасында бастаған. Сымбат Өмірбекқызы бүгін денсаулық сақтау ісінің үздігі медалімен марапатталды. Медицина мамандығы таңдаған себебім ол бала күндегі менің басты арманым болатын. Еңбек өтілімім 12 жыл болды. Медицина мамандығының қиындығы ол өте уақыт көп арнау керек. Оқуға, жұмысқа өте көп шыдамдылық керек. Осындай мерекеде құттықтап, ескеріп жатқандарына өте қатты қуаныштымын. Үлкен рахмет. Бұл күні еңбегеленгендердің қатарында 30 жылдық тәжірибесі бар. Жоғары санатты офтальмолог дәрігер Әмина Мәдиева да бар. Ол осы Петропавл медицина училищесінің түлегі. Кейіннен Алматы қаласындағы медицина университетінде білім алған. Қазіргі уақытта Петропавлдағы Есіл диагностик офтальмологиялық орталығында жұмыс істейді. Самое главное творческого успеха. Болашақ дәрігерлерге ең алдымен сәттілік тілеймін. Дәрігер ол өте қызықты әрі қиын мамандықтардың бірі. Мұнда ең алдымен өз жұмысына және науқастарына махаббатпен қарау керек. Марапаттау рәсімінен кейін медицина қызметкерлерінің назарына мерекелік концерт ұсынылды. Жансая Қайыпова, Дамир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.